Сізге Еуропа керек деген кісілер, қараңыздар, қандай кеме сіздерді күтіп отыр. Январьдың 27-сі, отыра берсеңіздер болады, яғни өздеріңізге ыңғайлы уақыт айтасыздар. Соған бағыттар өте көп. Енді міне, маршрутын қараңыздар: Барселона, Франция, Италия. Италияның, қараңыздар, екі жерінде боласыздар, үш жерінде боласыздар тіпті. Сосын Испанияның островында боласыздар, Пальма де Майорка деген. Өте енді ол жағы, енді былай қарасаңыз, Мальдивымен дәрежесі бірдей. Сосын Барселонадан түсесіздер. Екі адамға небәрі 400 596. Керемет емес пе? Қараңыздаршы, осы бағыттарға барасыздар, бүкіл тамақтарыңыз, барлығы ішінде. Ал сіздер білесіздер, тамақ Еуропада өте қымбат. Еуропада болған кісілер біледі, әсіресе сапалы тамақ табу өте қиынның қиыны. Ал корабльде оған ешқандай да басыңызды ауыртпайсыз. Қазір кішкене бір фотолар болсын. Яғни мынаның барлығы сол кеменің ішінде: театрдан бастап, галерея дейді, мынандай несі, мына ішінде балалар ойнайтын жері, казиносы. Қараңыздаршы, ең корабльдің төбесінде осындай ойнайтын жер болады. Осының барлығын өз көздеріңізбен көруді Аллам нәсіп етсін.